Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің студенттерінің өлімі қала халқы былай тұрсын, милиционерлердің өзін тік тұрғызды. Универ жағалаған маньяктың алғашқы құрбандығы 1992 жылы Әлия есімді бойжеткен болды. Оның қарға көмілген денесін Казгу аймағында ойнап жүрген балалар тауып алды. Бүлдіршіндердің шыңғырған даусынан жеткен ересектер қылмыс орнын көрген кезде төбе шаштары тік тұрады. Оқиға орнына жеткен жедел топ пен криминалистер сұмдық картинаны көрген. 20-25 жастағы бойжеткеннің көзі ашық жатыр. Киімдерінің дал-дұлы шыққан. Құлақ түбіне дейін орылған жарадан сорғалап аққан қан аппақ қарды қызыл түске бояған. Тәжірибелі мамандар қызды өлтірмес бұрын зорланғанын бірден байқады. Өлі денені көміп үлгермегеніне қарағанда әлденеден сескенген сияқты. Қанішердің қолынан қаза тапқан Әлия Казгу универіндегі тарих факультетінің студенті болып шықты.